Шымкент қаласында такси жүргізушісіне шабуыл жасалды. Қараша айының 27-сінен 28-сіне қараған түні сағат 1-лер шамасында 102 пультіне жәбірленуші хабарласып көмек сұрайды. Жәбірленуші оқиға басына келген тәртіп сақшыларына үш белгісіз азамат оны ұрып соғып, ұялы телефонын тартып алғандығын айтқан. Жей күн бар ғой, дораған жетпей. Тоқтайм. Наурыздың остановкасына 500 дейді. 700 дейм, 500 нормальный братан дейді. Жарайды, отырыңдар. Свежий күшкілері бар. Ішпек ішіде, братан, ішпек қой дейм. Қалталарына стап келатыр. Сына жерге тоқта дейді, наурызға. Тоқтайым, 5000 тенге береді. Сөйт 4000 тенге қайтарам. Алат түсіп кетеді да. Қайтып кеп, есікті ашады. Брат, тағы 500 тенге бересің дейді. Мен не үшін дейм, 4000 бердім дейді. 4000 бердім ғой деймін да, ана екіншісі келеді да, түсші машинадан дейді маған. Боқтайды, мамаңды, ананы түсіп келем. Қолында телефон бар, жұлып алады да, тұмсығынан бұл ұрады, екіншісі бутылкамен нәрінен ұрады. Сөйтеді да, мен қашам, үшіншісі қолайды, екеуі машинаны тебеді. Күдіктінің бірі такси жүргізушісінің бас тұсынан бөтелкемен ұрып жарақат салды. Жол патрульдік полициясы қызметкерлері қанды оқиға болған ауданда іздеу шарасын қолға алды. Жедел әрекеттің негізінде 746 автоэкипаж қызметкерлері сезіктілерді қаладағы сауналардың бірінде анықтап ұстады. Дер кезінде барып, сол жердің жәбірленушіге жолығып, жеке құрамға күдікті азаматтардың киімдерін рәсімдеп, рация арқылы байланысқа шықты. Сол аталған жерді дер кезінде қоршап, Әл-Фараби ауданында бекітілген 751-ші автоэкипаж, 761-ші автоэкипаж, 753-ші автоэкипаж жұмылдырып, сол төңіректің бәрін қоршап, күдікті азаматтарын Кәмелетке толмағандардың істі жөніндегі Еңбекші аудандық полиция бөлімінің инспекторлары рейд ұйымдастырды. Шараның басты мақсаты жасөспірімдердің белгіленген бір уақыттан кейін үлкендердің қарауынсыз жүргенін анықтауға бағытталған. Рейд барысында бір ғана факт анықталды. Бұл жасөспірім ата-анасының қадағалауынсыз ойынханада жүрген. Яғни мен және менің полицейім тақырыбында рейдтік шара өткізіліп жатыр. Рейдтік шара барысында Шымкент қаласы Тұрар Рысқұлов көшесінің бойында орналасқан ойынханалар және Шаяхметов көшесінің бойында орналасқан жалпы Еңбекші ауданындағы жалпы ойынханалардың барлығы тексеріліп рейдтік шаралар жүргізді. Рейдтік шара жүргізілу барысында ойынхана әкімшісі, яғни жасөспірім баланы ата-анасыз ойын-сауық мекемесінде жүруіне жол бергені үшін Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 132-ші бабымен әкімшілік хаттама толтырылды. Сонымен қатар жасөспірім баланың ата-анасы шақыртылып, Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 442-ші бабының 1-ші бөлігімен әкімшілік хаттама толтырылып, ата-анасымен және жасөспірім баламен профилактикалық сұхбат жүргізілді. Шымкент қаласында допинг атты рейдтік шарасы жүргізіліп жатыр. Аталмыш шара барысында тәртіп сақшылары жүргізушілерді тоқтатып тексеріп жатты. Рысқұлов көшесінде бірнеше автокөлікті жол патрульдік полициясының инспекторлары ұстап, түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Шара барысында құжаттары жоқ жүргізушілер анықталмады.